желеде шығыл ақпарат барша хабардар болсын сәлем қымбаты көрермен. Сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін, ал ендеше бастадым. Елімізде дәрі дермек бағасы арзандайды деп хабарлады бүгін .kz порталы. Денсаулық сақтау министрлігі салаға жауапты бірқатар басшыны қызметінен босатты. 2024 жылдың 1 тоқсанында жоғары аудиторлық палата денсаулық сақтау министрлігі менен оның ведомстволық бағынысты ұйымдардың 2022-2023 жылдардағы қызметіне аудит жүргізіп, дәрі-дәрмектер менен медициналық бұйымдардың бағасын, сатып алулардың логистикасын, инспекцияларын және де қауіпсіздігін бағалаудың рейтинг заңнамасындағы бірқатар жүйелік кемшіліктерді анықтаған еді. Атап айтқанда, дәрілер зауыт бағасына 172% қымбат сатылған және де баға орынсыз көтерілген. Енді бұрынғыдай өндірушілермен тікелей шарттар жасайды. Бұл делдалдарды алып тастаудың есебінен дәрі-дәрмек бағасының төмендетуге мүмкіндік береді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау-саламатта болыңыздар.